Ал Абай облысы Бесқарағай ауданындағы кейбір ауылдарда өрт сөндіру техникасы жоқ. Тілсіз жауды ауыздықтайтын мамандар да тапшы. Сонда елді мекендердің бірі Кривинка. Қазір мұндағы жалғыз техника сынып тұр. Ал оны жөндеуге бюджеттен қаржы қарастырылмаған. Сондықтан тұрғындар төтенше жағдай кезінде өздері шелек алып жүгіреді. Өйтпеске амал жоқ. Негізі 101-ге хабарлайды, бірақ олар аудан орталығынан жеткенше кеш болады. Екаралық 100 шақырым. Жалпы жыл басынан бері Бесқарағай ауданында 140-қа жуық өрт тіркелген. Өрт сөндіру техникасын сатып алу мүмкіндігіміз болмай тұр. Енді де жақын арада осы жаңа облыс құрылып жатыр, соған тағы да осындай тірек пункттерді қамтамасыз етуге және де арнайы өрт сөндіру техникаларын сатып алуға 23-ші жылға бюджеттік өтінім жасап жатыр.